ассалаумағалейкум қымбатты көрермен сіз бен бізді жоқтан бар етіп ақыл сана берген алла тағалаға сансыз мақтаулар мен шүкіршіліктер болсын міне араға апта салып өздеріңізбен қайта жүздесіп отырмыз бүгінгі әңгімеміз жұма намазы төңірегінде өрмек студиямыздың қонағы исламтанушы бауыржан көптілеуов мырза арнамызға қош келдіңіз қош крд болсын енді ә, алғашқы сұрағымыз жалпы жұма несімен қасиетті бисмиллях альхамдулиллах усалату уассалям аля расулилла пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам хадистерінің бірінде күн шыққандардың ішіндегі ең қайырлысы қайырлы күн ол жұма күні деп айтқан алла тағала құран кәрімде ислам дініне дейінгі қауымдардың адамдардың күндерін айтып кетеді мысалы асхабу сәбіт деген бар олар сенбі күні алла тағалаға құлшылық жасайтын болған және сол күні олар балық аулауға болмайды яғни олар сенбі күні сол күнді тек қана құдайға құлшылық жасауға міндеттелген болатын бірақ солардың іштерінде бір пайда үшін бір дүниелік мәселе үшін сенбі күні балық ауласақ не болады дейсің деген секілді сол күні балықтар судың бетіне көтеріледі екен ұрғын шашады екен сол күні балықтардың барлығы судың бетіне шығады сол кезде ә, сендер ғибадатта құлшылықта болыңдар деген алла тағаланың әмірі бойынша содан біре жас бес алты жас жігіт барып ә, ол жердегі бүкіл жаңағы балықтардың судың бетіндегі балықтардың барлығын алып алып келіп базарға сатады ғой сонда ә, жіберілген елші ескертеді Алата алла тағала сендерге бұл күнді қасиетті етті сендер бұл күні құлшылық жасауға міндеттісіңдер тәубе етіңдер деген кезде жоқ деп дүниелік мәселемен он балықтардың барлығын базарға шығарып сатады ертесіне таң атуымен бүкіл жаңағы жердегі ауыл, ауылирдатә деп келет маймылға айналып кетті дейді ен алла сақтасын бұл жерде алла тағаланың берген бұйырған парызын орындамағандықтан Құранда Алла Тағала Астауз билла я айюхалладина аману иза нудия лиссалати мин яумил жумаа. Ей э, иман келтіргендер, сендерге жума күні, қашан жума азан шақырылса, фасау иля зикрилла ва зарул байа. Алла Тағаланы еске алуға асығыңдар және Алла Тағаланы жаңағы бүкіл намаздарыңда естеріңе алып, саудаларыңды тастаңдар деген пайғамбарымыз салллаху лхи м уақытында бір қауым бір рудың адамдары келіп ә, сауда мақсатымен жолда кетіп бара жатқан керуен ғой керуеннен тоқтап бірден мешітке келеді да дүниелік істерді айтып отырады сөйтіп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салям дереу тоқтатыңдар дереу тоқтатыңдар алла тағаланы еске алыңдар деп айтады міне осыдан пайғамбарымыз саллаллаху ахисалмн хадистерінен біз жұма күнінің қасиеттілігін білеміз алла тағаланың құран кәрімнен енді жұма несімен қасиетті деген кезде бұл күні адам ата жаратылған бұл әлем жалпы осы жұма күні жаратылған және адам ата осы күні жұмақтан шығарылған және сол күні дүниеден өткен және пайғамбарымыз саллаллаху алейхиалам айтады жұма күні ақыр заман болады дейді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи жұманың қасиеттілігін айтқан кезде бұл күні ә, бүкіл тау мен тастар бұл күннен қорқады ақыр заман болып қалама деп ал енді жұма күні Ә, аспанда ұшып бара жатқан құстар бір біріне сәлем береді жұманың құрметтілігімен деп айтады дейді сондықтан жұманы алла тағала бізге қасиетті құрметті етіп берген бұл күні бір дұға бар бұл күні жасайтын бір сәт ә, сағат бар дейді сағат дегені де, ғалымдарымыз араб тілінде сағат деген бір кішкене ғана уақыт дейді сол уақытта жасалған дұға міндетті түрде қайтарылмайды қабыл болады деп айтады пайғамбарымыз а сондықтан сол сәтті ә, жұма күні бір уақытта ғана отырып дұға жасамай сол күні мынау бейсенбі күні екінті намазынан кейін ә, дұғаға кірісіп истихфарға кірісіп алла тағаланы ойлауға кірісіп жаңағыдай құлшылыққа кіріскен адам бір уақытты ғана ұстап қалатын болса мысалы пайғамбарымыз алахс айтуға болатын еді жұма күні азан шақырлып бірінші азаннан кейін мысалы ол кезде пайғамбарымыз уақытында бірінші азан болмады оны айтамыз екінші азаннан кейін немесе құтпаның екі құтпаның ортасында деп айтқан ғалымдар бар екі құтпаның ортасында жасалған дұға сөзсіз қабыл болады дегенде бүкіл мұсылмандар сол уақытта келетін еді сол уақытта отырып дұға жасайды кейін кетіп қалатын еді алла тағала тіпті дұғаның өзін жасырып қойған бұл күнге бүкіл мұсылмандар осы уақытта жалпы жұма күні дұғада болсын жұма күні сол қаси... қасиеттілігін сезінсін деген мақсатта сондықтан алла тағала бізге осы қасиетті күнді бізге қадірлі етіп берді алла тағала осы жұма күннің қасиеттілігін айтқан кезде бұл күні ер адамдардың барлығына осы ә, парыз деді жұма намазының үкімі ғой бұл иә үкімі бойынша енді да, не үшін жұма қасиетті деген кезде шамасы келетін адамдарға беріп отыр да алла тағала қасиеттілігі сода қасиеттілігінде жұма күні жасалған дұға қайтарылмайды бүкіл пендешілік сұрауларымыздың барлығын жұма күні сұрап алған дұрыс та жұма күнді қасиеттілеп мысалы біреулер қасиетті жұманы басқалай айналдырып қара жұма деген секілді адамдар бір айтып жатады да бұны алла тағала құранда қасиетті етіп қойған пайғамбарымыз қас, қадесінде қасиетті етіп қойған оны қанша адамдар оны қара қылғысы келсе сары қылғысы келсе де оған шамасы жетпейді өйткені алла тағала оны қасиет етіп қойған енді жұма намазының үкімі қандай мысалы үкіміне тоқталып кетсеңіз әлі. кімдерге ол парыз пайғамбарымыз саллаллаху алейхи хадисінде әрбір балиғатқа толған ер адамға сапарда емес ауру емес басы Ә, бір адамның енді құл болмаған адам ен азат болған адамға ә, барлығына жұма парыз деп айтады яғни әрбір мұсылманға балиғатқа толған ер адамға жұма намазы парыз не адам, парыз амалды егер себепсізден себепсіз қалдыратын болса ол күнәһар болады сондықтан жұма ә, әсіресе мынау ер адамдарға қазір енді құлдық заман емес қой құлдық заман болмағандықтан қазір аллаға шүкір егер ауру немесе сапарда болмаса белгілі бір үзірлері болмаса ол адам үшін барлығына парыз сапарда жүрген адамға өзіндік бір жеңілдіктері бар yeah. сапарда жүрген жолаушыларға мысалы ол баруына да болады шаруалары болса бармауына да болады енді құранда алла тағалакім егер сапарда болатын болса немесе ауру кісі болатын болса ол адамға ораза ашуына болады деп айтады неге себебі ә алла тағала адам алла тағала адамдарға өзінің пенделеріне ауыр болған нәрсені жүктемейді демек мен бір жерге сапарға шықтым сол сапарға барған кезде маған қиын болмаса барамын жұманы оқимын соманың сауабын аламын бірақ маған ол нәрсе міндеттелмеген уақытша менің мойнымнан түсіп тұр парыздығымнан ол түсіп тұр демек мен сапарда болсам алла тағаланың жеңілдігімен мен, мен оқымай қойсам да болады деген сөз жұма намазын ә, мысалы әйелдер оқымайды Ү -ү. жұманы яғни ол күні ол кісілер кәдімгідей әдеттегідей бесін, бесін қылып оқиды осы мәселе бойынша ә, кейде бір әйел кісілер не үшін мешіттерде ә, намаз оқитын орындар жоқ немесе жұмаға келген кезде не үшін ә, дәретханалар жабық деген секілді бір ә, сұрақтары көбейіп жатады негізі алла тағала әйелдерге жұманы парыз еткен жоқ парыз еткен жоқ біріншіден егер келіп оқимын деп жатса мүмкіншіліктер болатын болса оқығанда тұрған ештеңе жоқ бірақ ол жұманың сауабын алмайды ол бесіннің сол нәрсені түсіну керек ол бесінді оқиды жұманы оқиды парызбен бірақ ол жұмаға ер кісілерге беріліп жатқан сауапты алмайды сонда не үшін деген кезде жалпы әйел адамдар үйде оқығаны абзал болады енді мына жұманың мысалы енді жұманың өзіне жұма намазының өзіне тоқталайық жұманың құтбасына үлгірмей қалып жатса мысалы бірақ енді намаздың өзіне үлгерсе ол жұма намазына үлгерген болып саналады ма мысалы пайғамбарымыз саллаллахуйх лям айтады кім жұма күні ерте осыл алып дейді бой дәрет дейді ғой осыл алып сосын жұма намазына қарай ниеттенсе әтірін жағып сосын пайғамбарымыз салаллахулейхи всалам айтады кім ә, сендердің іштеріңдегі жұма күніне артық екі киім алып қойса ғой шіркін деп айтқан екен енді ол кезде жағдай болмады ғой ә, пайғамбарымыз сахи тіпті бір киімі болған ә, бес уақыт намазда да сол бір бес, ә, сол киімдерін көрдік деп айтады да сахабалардан келеді енді, бес уақыт намазда да бір киімді киіп шыққан енді бізде қазір енді бір жұмыспан барып ә, бір бес уақыт намазды бес уақыт намазда бес түрлі намаз киіп келе киім киіп келетіндерді көріп жатамыз да енді пайғамбарымыз салхум әдейілеп жұмаға артық киім алып қойсаңдар қандай игі еді деп айтады ал енді құтпаға үлгере алмай қалса белгілі бір себептермен себептермен иншалла алла иә әдейі емес, әдей емес мысалыы ә, мемлекеттік жұмыста істейтіндер бар ғой бір мен екінің арасында ғана оларға рұқсат барады ыыы ә, түскі уақыттың уақытында сол уақытта ғана жұмаға келеді алла тағала оларға алланың қалауымен мейірімімен рахымымен иншалла сауапты алады бірақ әдейілеп құтпаның уақытына келіп құтпаға үлгер алмай қалып тек намазға келем дейтін болса негізі ол жұманың сауабын ала алмай қалады тек намаздың ғана сауабын алады жұманың сауабы қандай деген кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейх ә, ерте келген адамға ең бірінші келген адамға түйе құрбандық шалғанның сауабы бар дейді хадисте екінші келген адамға екінші рет екінші топтағы адамдар дейді олар сиыр құрбандық шалғанның сауабы дейді үшінші қой төртінші тауық бесінші жұмыртқа берген садақа бергеннің сауабы деп айтады сонда ибн масхуд радиаллау ану мешітке келген кезде үш кісі отыр екен сөйтіп өзіне әттең ай ә, сен төрт кісінің төртіншісі болдың ау деп өкінген екен бұл деген сөз ғалымдарымыз ә, сахабалар дейді таң намазын оқып алып мешітте қалатын еді жұманың сауабын алу үшін дейді енді қазіргі жағдайда енді біздің жұмысымыз бар әртүрлі шаруаларымыз бар бірақ дегенімен дегенмен жұманың қасиеттілігін айтып жатыр ал енді құтпаға үлгере алмай қалған адам ә, онда ол ә, тек жұманың ғана сауабын алады ерте келсе ол ә, бүкіл ә, жұма күнгі берілген жақсылықтың барлығын сауабын алады деген сөз мүмкіндігінше енді қолдан келіп жатса иә мешіттің есігін ертерек ашқан дұрыс дейсіз ғой табалдырығынан ертерек аттаған дұрыс дейсіз ғой иә yeah. ақсақалдарымыз бар солай ерте келіп отырып алла тағаланы ерте зікір етіп отыратындар енді мысалы мынандай жағдайда енді ыыы ә, жылдың төрт мезгілі бар ғой енді жаз бар қыс бар деген сияқты көктем бар күз бар деген сияқты енді жұма намазы мысалы суықта мысалы мынау ә, аяқ киіммен оқуға рұқсат етілед ме жалпы мешіттің ауласында дейік та ішінде емес мұсылман мұсылман адамның негізі денсаулығы ол аманат денсаулық аманат егер сыртта тұрып қалатын болса қар немесе жаңбыр жауып тұрған болса суық болатын болса онда аяқ киіммен оқуға рұқсат бұл жерде аяқ киім алған кезде де аяқ киімге мән беру керек шошқаның терісі немесе иттің терісі деген секілді енді таза жаңағыдай киім алған кезде осы нәрсеге мән беру керек та аяқ киіммен оқуға рұқсат екен деп ол нәрселерден жасалған терлерден болатын болса жаңағы шошқаның терісінен болатын болса онда ол қабыл болмай қалады сондықтан ә, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ассалам алла тағала ә, бізге деніміз денсаулығымызды аманат етіп берді біз ол денсаулық үшін де алла тағаладан сұраламыз сондықтан ә, жоқ мен алла тағала өзі бізге парыз етті алла тағала өзі сақтайды деп аяқ киімді шешіп тастап қардың үстінде тұрып намаз оқуды бізде бұйырған жоқ тіпті пайғамбарымыз саллаллаху мына жауған қармен мына жауған жаңбырмен мына болған суықпен менің күнәларымды кешір деп пайғамбарымыз салахлам сол ауа райының өзіне пайдаланып жатыр да мұсылман адам сондықтан ол бізге берілген мүмкіншілік аяқ киіміңізден оқи беріңіз ешқандай да мәселе жоқ болады рұқсат етілген енді жаңа айтып жатырмыз ғой сауап туралы айтып жатырмыз жаңағы түйе сойған түйе сойғандай сауа жалпы енді осы жалпы жұма намазын оқудың ә, сауабы жөнінде айтып кетсеңіз жалпы жұма намазын оқуның сауабы ә, жұманы алла тағала қасиетті етті ә, жұманы қасиетті етіп арнайы оған алла тағала құран кәрімнен бір аятты бізге баяндап кетті енді жұма бұның сауабында ә, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам өткен жұма мен осы жұма аралығындағы күнәларын кешіреді дейді өткен enfin, жұма мен осы жұманың аралығында күнәларын кешіреді және әрбір мешітке басып келген қадамдарына сауаптан жазады дейді яғни әрбір басқан қадамдарына сауаптан жазып тұрады сосын жұманың сауабы ретінде бізге пайғамбарымыз саллаллаху алейхи айтты мешіттің алдында бір екі періште болады ол періште әрбір кіріп келген адамдардың аты жөнімен жазып алады деді мешіттің алдында тұрған пәленшенің ұлы пәленше бүгін жұмаға келді әр адамды реттеп отырады жазып отырады және бүкіл келген ең соңғы адамға дейін екінші азан айтылады ғой сол екінші азан айтылғанға дейін олар барлығын жазып отырады барлығын жазып отырады сосын олар имам құтпаны оқыған кезде құтпа тыңдауға кіріп кетеді дейді жаңа періштелерді айтады сона пайғамбарымыз саллауейху сендер ертерек келіңдер алла тағала сендерге жаңағы ә, өткен күнәларыңды кешіреді және әр басқан қадамдарыңа сауаптан жазады деп бұл жерде де пайғамбарымыз саллаллаху алейхи жұмаға ерте барып жұманың сауап үлкендігін айтып жатыр да жұма намазына қатысудың мысалы әдептері қандай әсіресе мына құтпа оқылып жатқан кезде ә, мұсылман сол ә, намазға келген мешітке келген өзін қалай ұстау керек мысалы өйткені әртүрлі мысалы дүниелік әңгімелер айтылып жатуы мүмкін немесе бір жерде бір ә, жатқан бір тасты бір шұқылап отыруы мүмкін осыған ә, байланысты бізде қазіргі мәселе адамдардың арасында жұмаға келет телефон шұқылап отыруы мүмкін немесе қасындағы адаммен сөйлесіп отыруы мүмкін немесе өзіңіз айтқандай тасталып бір жерге шұқылап жаңағы мешітті тазалаймын деп отыруы мүмкін шайтан бізді ібіліс ә, бізді оң жағымыздан азғырады пайғамбарыз сах салам құтпа оқып жатқан кезде бір тасты алып екінші жерге қойған адамның жұмасындан сауабынан қорғалыпты деп айтады демек біз құтпа оқылған кезде тыныш отыруымыз керек тыңдауымыз керек және ә, мешіттің ішінде бір екі заттар болатын болса соларды тазалап бір сауап алайын деп қалтасына салып әртүрлі нәрселерді отырып оны шайтан асырып жатқан болуы мүмкін да мешітті тазала деп ал ол сауаптан құр қалып жатқанына мән беру керек мешіттің әдептерінде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи жұма күні ерте тұрып я ерте жаңағы ертерек бой дәретін алып сосын әтірін жағып мешітке ерте келіп сосын ең соңғы адам пайғамбарымыз мына хадисінде айтады ең абзал амалдар бар жұма күні бой дәрет алып одан кейін ертегі алдыңғы сапқа тұрса дейді бұл алдыңғы сапқа тұру деген ерте келуге айтылады ең кешігіп келіп адамдардың үстінен аттап аттап барып бірінші қатарға тұру деген сөз емес сондықтан пайғамбарымыз саллаллаху мешітке кірген кезде сендердің иықтарың бос болсын деп айтады яғни бір адаммен қақтығысып қалған кезде сен я, кешір деген секілді Жаға қағып өтіп о, ең бірінші қадамға барсын деген сөз емес сондықтан ә, мешіттің әдептерінде пайғамбарымыз саллаллаху айтады жұма күні жұмаға кіріп келген кезде ә, орын болды ма сол жерге отыру мешіттің әдептерінің ең ә, жақсысы осы сосын ә, сыбырласып сөйлеуге болмайды сосын жұма күнінің әдептерінің ішінде уағызды сол айтылған құтпаны тыңдау ол уәжіп болады сол нәрсеге көбірек көңіл бөлу керек әсіресе жұмаға келіп алып қазіргі таңда жастар ғой көбінесе келіп жатқан қуанасың жастар келіп жатыр деп қуанасың бірақ көбінесе осы басқа бір істермен әуре болып отырады телефон шұқып қасындағы достарымен сөйлесіп деген секілді жұмаға келді бірақ жұманың сауабын ала алмай жатыр ма деп кейде ішің қынжылып қалады Сын осы әдептерді сақтағаны ә... абзал болады қазір енді мешіттерімізде құтпаны жаңағы араб тілімен бірге қазақшаға да аударып айтылып жатыр ғой енді осыған ә... бір ә... қаншалықты осы ә... енді рұқсат етілген жалпы дінімізде жалпы ханафи мазхабында альхамдулилляхи роббал аламин деп алла тағалаға мадақ айтса бір аят бір хадис айтылса құтпа болды жеткілікті деп айтады оның шәкірттері мұхаммед пен абу юсуп жоқ ол толыққанды айтылу керек ол жерде сол нәрсеге қамтылу керек жұма құтпасында бүкіл ә, уағыз насихат айтылу керек деп айтады енді бізде қазір қазақстан мұсылмандар діни басқармасы бас муфтиі осы нәрсені қолға алып ә, жұмаға келген адам бір хадис аят айтылды аллаға мадақ айтылды одан кейін айтылып жатқан нәрсе енді көбісі араб тілін біле бермейді ғой Ә, соның қазақшасын бір қысқаша айтып кетеді бұған ғалымдарымыз рұқсат еткен неге себебі әр адам өз тілінде жұма намазының уағызын тыңдағаны абзал біреулер жаңағы жұманың уағызына кешігіп келеді да бірақ құтпада ол нәрсені құтпада енді уағыз деген сөз ғой енді сол жерде қысқаша айтып түсіндіріп кетеді бұған рұқсат етілген рұқсат етілген дейсіз ғой енді бәрекелді ә, енді жалпы енді жұма күнідн мұсылмандар қандай амал жасаған дұрыс енді мешіттен де тыс мысалыжұм намазға бармайтын адамдар бар сырқат адамдар бар әйел адамдар бар деген сияқты мысалы енді жұма күнгі мысалы ә... абзал амалдар жасалатын енді пайғамбарымыз саллаллаху айтады кім ә... мына үш амалды істесе жәннатқа кіреді дейді бұл бірінші ең бірінші жалпы намаздың өзінің өзін уақытында оқыса өзі. енді ә, әр намаздың өзінің бірінші уақытында оқылса содан кейін садақа берсе сосын ағайын туғандарды зиярат етсе дейді бұл нәрседен біздің түсінетініміз жұма күні адам көбірек зікір айту керек алла тағаланы мақтау керек мадақтау керек пайғамбарымыз саллаллаху йхи көбірек салауат айту керек мұхаммад деген секілді немесе ағайын туғандарды көбірек зиярат ету керек әсіресе жұма күні кешірім сұрасып ағайындарға қазіргі таңда телефонмен хабарласып олардың жағдайларын біліп қойған бұл мұсылмандық ақы бар ағайын туғандық ақы бар жұма күннің қасиеттілігімен оны құрметтеп жұма күнгі жаңағыдай құттықтаулармен құттықтап ол кісіні сөйтіп жаңағы садақалар беріп бұл күні жақсы амалдарды істеу керек енді мысалы ә, әдетте енді біз бес уақыт намазға мұсылман баласы өзі бірінші жығылмас бұрын бес уақыт намазға жығылмас бұрын ә, алдымен жұма намазын оқып жатады ғой енді yeah. жұ жұма, жұма күнінің жұма намазының бір қасиеттілігінің өзі де сонда бұл басқа намаздарға бір ашылатын бір есік yeah, сияқты да кәдімгі осы жөнінде айтып кетсеңіз жалпы алла тағала ә, мұсылмандарға белгілі бір уақыттарды белгілі бір күндерді белгілі бір құлшылықтарды бірге атқаруға міндет етті мысалы қажылық үлкен қажылық егер қажылықтың арафа күніне жұма күні сай келіп қалатын болса ол үлкен акбар қажылық деп аталады ол қажылықты да үлкен қылып жібереді да жұма сосын ә, алла тағала бүкіл мұсылмандарды бір қабаға қарай ә, намаз оқуға ә, бұйырды сосын жұма күні бүкіл адамдардың барлығын бір уақытта жұманы парыз етті неге деген кезде бұл мұсылмандықтың ауызбіршіліктің белгісі дейді сосын жұмада ә, жетпей қалған адам жоқ бүкіл иісі мұсылман мүмін деген адамдардың барлығы осы жұма күні жұма екен ей бүгін жұма екен ғой деп ойланады қасиетті екен ғой бұл күн деген намаз оқымайтын адамның өзі жұманың қасиеттілігін біледі демек ә, жұма күні ә, адамдардың көптігінен ә, жұма күні барлық мүміндер келіп аллаға құлшылық жасап жатқан кезде алла тағаланың өзі мақтанады бұл нәрсемен менің құлдарым ә, мені еске алып құлшылық жасап жатыр деп ал енді өзге адамдарға бұл сол сәтті көрген кезде ана адамдардың тоыр болып жиналып барлығы бір уақытта намаз оқып жатқанын көріп адамдардың ішінде алла тағала тірі уағыз қылып қойған ғой өтіп бара адам келесі жұмаға мен неге келмеске деген секілді талай адамдардың солай намазға келіп жатқандығын талай адамдардың мұсылман болып кетіп жатқандарын көргенбіз әсіресе не? мешіттердің арасында бізді қалада а, мешіттердің орындары енді тар ғой өзгеді, өзгеді, Өзгедің өкілдері а сендерде бүгін қасиетті күн екен ғой деп айналып мешіттен өтіп бара жатқандығын сосын а, сендерге жаңадай бір зиян келмесін, келмесін деген секілді әсіресе ә, жұма күні бір керемет бір ә, құран қосып қояды ғой кахф сүресін қосып қояды жұма күні бір сүрелер қосылып тұрады ғой деп мешітке осылай христиан дініндегі өкілдерін айтып келгендігін өз құлағыммен естігенмін өз көр, көзіммен көргенмін осындай адамдарды сондықтан жұма күні бұл алла тағала адамдардың жүрегіне мейірімділікті ашып қойған күн ә, жұма күні енді ә, ә, әдетте енді кахф сүресін оқып мұсылмандар жаңағ кахф сүресін оқуға тырысады арабша ә, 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 жаңағы құранға түскендер кахп сүресін оқимыз мысалы ә, жалпы осы хикметі неде осы кәһ сүресінің жаңағы ә, енді қазақша үңгір деп жатамыз ғой осы сүренің жалпы несі неде жаңағы хикметі неде оқудың ә, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам кәһ сүресінің он ерекшелігін айтып кетеді солардың ішіндегі ең алғашқысы негізі үңгір деген сүре ғой енді былай айтқанда ә, кезінде асхабул каф каф үңгір иелері Ә, бір жас жігіттер болған жас жігіттер өзінің діндерін сақтау үшін үңгірге барып сол жерде алла тағаланың қалауымен оларды күннен сақтайды адамдардың жамандығынан сақтайды үш жыл ұйқыға кетеді үш жыл ұйқыға сол 300 жыл ұйқыда олар сол не үшін барды дінін сақтау үшін барды ал енді сол жұма күні қасиет еткен мынау деген адамдарды азғыратын қияметке қарай шығатын пайғамбарымыз саллаллаху алейхи дәжәлдің жамандығынан азғыруынан сақта деген дұғасы бар дәжәл несімен азғырады мысалы қазіргі таңда адамдардың барлығы дүниеге қызықпайтын адам жоқ барлық адамда дүние болғанын қалайды барлық адамда билік болғанын қалайды мысалы бір орынға отырған кезде адам бұрынғы халін ұмытып қоюы мүмкін ал енді сол амалдармен бірінші дүниемен екінші атақ мансаппен дәджәл азғыра екен адамды ол бірден келіп менің артынан еріп кет ә, маған құлшылық жасаңдар деп айтпайды адамды дүниелермен қызға екен ал енді пайғамбарымыз саллаа айтады кім каф сүресін жұма күні оқыса немесе он аятын жаттап алса ол дәджәлдің азғыруынан аман қалады дейді және каф сүресін оқыған адамның өткен жұма мен осы жұмада бүкіл жамандығы кешіріледі және жақсылықтар жазылады дейді ол адамға сосын кәһ сүресін оққан адам бұл ә, құранда алла тағалаға иман келтіруге керек екендігі айтылған. әрбір амалдан сұраласыңдар және китап, сендерге алла тағаланың алдына барған кезде кітап қойылған кезде мынау кітап ә, барып қойылған кезде адамдар өздері адамдар өздерінің ана кітабына өздері таңғалады мына кітап кімнің кітабы бұл қандай кітап бұл жерде ә, жақсы жаман үлкен кіші ешқандай амал қалмай жазылыпты ғой осы амалдардың барлығының сауабынан адамдардың енді пенде болған екен күнақарымызға ғой көп қой күнәміз сол адамдардың амалын осы күні жұма күні алла тағала еселеп кәф оқыса әрбір аятын еселеп кафты оқыса әрбір жақсылықты жазып отқаны, пайғамбарымыз сахуслам осы каф сүресін оқуға шақырған каф сүресін жалпы ә, бейсенбі күні кештен жұма күні сол екінті ә, намазына дейін оқығаны абзал толық оқыған абзал негізінде толық оқыған ертерек оқыған абзал деп жатады енді да, мысалы намазға дейін о, оқылса тіпті жақсы иә мысалы жұма намазына дейін оқылса иәсүін yeah. өйткені ә, көбінесе жұмадан кейін фил арт деп тұр ғой алла тағала намазда оқыдыңдар ма дереу жер бетіне тараңдар енді өзіңнің рызық несібелеріңді теріп алыңдар дейді жұмадан кейін енді жұма бітті ғой жұмадан кейін адамдар енді тіршілігімен айналысып кетеді да өзі� ол кәффті оқу сол күні қалып қоюы мүмкін сондықтан ертерек жалпы пайғамбарымыз салам зікір еткен кезде де мешітке келген кезде де кәфті оқыған кезде де салауат айтқан кезде де жұма дейін ертерек келіп айтқан абзал деп айтқан да енді бір бауырларымыз жұма намазына барып жүреді бірақ енді бес уақыт намазға жығыла алмай жүреді ғой енді ол кезде уағыз тыңдаған кезде бір иманы күшейіп осы бүгін бастама бүгін бастасам бүгін бастамасам ба деген ертең таңертең бастаы деген бірақ еден шыққаннан кейін жаңағы намаздан шыққаннан кейін ол осы күйде ол бірнеше жыл жүріп қалуы да мүмкін иә созып алуы да мүмкін жалпы енді баған бағана айтып жатырмыз ғой жұма намазы басқа жаңа бес уақыт намазға бір бір ашылатын есіктр есік тәрізді дейміз енді осының уақытты мысалы сол уақытты бір қысқарту үшін ендіа алланың қолында бәрі енді алла тағала жүректерді бұрушы жүректерді алла ғой енді дегенмен де енді бір қандай да бір ә, амал жасауымыз керек Маңыз, мүмкін сой, ерте келуге тырысуымыз керек шығар жаңа уағыздарға үлгіру үшін ә, тек қана жаңағы намаздың өзін, өзін оқып кетпей деген сияқты ғалымдарымыз мынандай нәрсені айтады сенің уағызың өту үшін ол уағызға сенің бірінші амал етуің керек дейді мәселен жұма уағыздарының барлығы берілген тақырыпта мысалы бүкіл қазақстанда бір уағыз айтылады, айтылады бірақ ол уағызға дейін ғалымдарымыз не екі рәкат намаз оқып ал ең уағыз айтатын адам не екі рәкат намаз оқып алсын немесе садақа берсін мен осындай уағыз айтамын деп жатыр мысалы сосын сол тақырыпқа сай амал етуге тырыссын абу ханифа ә, заманында енді ол кезде құлдық заман болды ғой сол бір құл енді құлға ән, жұма уағызын оқу парыз емес хат жазып жібереді пәленше ә, сен уағыз айтсаң құлды азат ету туралы деп хат жазып жібереді абу ханифа алла осына рахым етсін бір уағызды бір жұма кешіктіреді екі жұма кешіктіреді үш жұма кешіктіреді төртінші жұмада құлды азат ету туралы уағыз айтады сол уағызды айтқан кезде бүкіл жаңағы жұмаға келген адамдардың барлығы әсерленіп құлдарының барлығын азат етіп жіберген дейді сосын жаңа құл келіп мен сізге бір ай алдын төрт жұма алдын келіп айтп хат жіберіп едім ғой мен бір ай қиналып жүрдім ғой сіз айта ма деп де әр жұма күтті ғой енді сөйткен кезде абу ханифа айтқан екен мен өзім құл азат етуге сол сәттерде ақшам болмай қалды бір құлды азат еттім одан кейін барып амал етіп тұрып соған уағыз айттым деген екен ал енді сол бауырларымыз жұмаға келген кезде өзі де әрекет етіп ертерек келсе садақасын беріп алла тағала менің жүрегімді аш алла тағала саған құлшылық жасайын мен мешітке ертерек барайын уағыз тыңдайын уағызды тыңдаған кезде де тыңдау бір бөлек оны амал ету бір бөлек ғалымдарымыз айтады ә, сен жаңағы рамазаншыл жұмашыл жайлы айтқан кезде сен рамазаншыл болма сен аллашыл бол деп айтады сен жұмашыл болма сен аллашыл бол енді жұмашыл бол деген кезде сен жұмаға келіп оның тек жаңағыдай о бүгін имам күшті уағыз айтты деп оны жаңағыдай әлеуметтік желілерге салып оны бегілеп, одан амал етпегеннен не пайда Оны алла адам деп ертерек ниет етіп ә алла маған бүгінгі уағызды сіңіріп соған амал етуімді нәсіп ет деп адамда ниеттеніп келуі керек та сонда уағыз айту ол ә, дұрыс ә, имамдардың міндеті имамдар соған қарай уағыз айтады бірақ амал ету ол адамдарға да байланысты нәрсе сондықтан ертерек келіп дәретін алып уағызды тыңдаса иншалла алла тағала барлық адамның жүрегін ашып қояды бүкіл адамдар енді намаз барлық адамға парыз ғой бірақ не үшін намазда адамдардың барлығы намазға келмей жатыр деген кезде алла тағала оны қалап тұр бірақ адамдардан кішкене әрекетін күтіп тұр да алла тағала сондықтан ертерек келіп жұманы тыңдаса насихатқа сапақтарға қатысса онда ол иншалла намазды оқиды бәрекелді енді бауыржан мырза бүгінгі әңгімеңізге алла разы болсыналла сауаптан жазсын алла тағала істеріңізге береке берсін әмин құрметті көрермен осымен бүгінгі хабарымыз өзінің мәресіне жетті бүгін студиямызда қонақта болған ислам танушы бауыржан көптілеуов мырза алла тағала жұма күні жасаған дұға тілектерімізді қабыл етсін келесі жұмада жүздескенше